Батырлардың көзін көрген ғимарат. Батыс Қазақстан облысында Махамбет пен Сырым батырлар уақытша отырған көне ғимарат қараусыз қалды. Ол Ақжайық ауданы Атамекен ауылында орналасқан елді мекенде осындай мәдени орындар аз емес. Бұл туралы Түркістан газетінің тілшісі жазып отыр. Айдарбек, тағандай ғимараттар бар. Сонда олар ешкімге керек емес пе? Қалай айтсам болады, Жанар. Тарихи орындар тек жергілікті тұрғындарға керек сияқты. Мақалада жазылғандай, Атамекен ауылында тағы шағын музей бар. Онда 600-дей жәдігер жинақталған. Бір өкініштісі, оны ауылдықтар өз күшімен күтіп келеді. Бұл туралы өлкетанушы Жәнібек Әбілпейісов пікір білдірген екен. Үзіндіге зер салайық. Бұл ғимарат көне, патша заманына қалғандықтан ешқандай жөндеу көрмегендіктен төбесіне там шағып көктемде қар еріген кезде көп қиыншылық көреміз. Сыртында әлі 2-3 бөлме, түрмеге лайықты жертөле қараусыз тұр. Олар жылдан жылға ескіріп бұзылуда. Осы Батыс Қазақстан облысына қарасты Әдібай ауылының тумалары ағайынды Сыралиевтер жерлестеріне фельдшерлік, акушерлік пункт сыйға тартты. Олар елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы бойынша емдеу мекемесінің құрылысына қалталарынан 15 миллион теңге бөліп берген. Бұл ауылдықтар үшін үлкен қуаныш болды. Өйткені бұрынғы ФАП әбден ескірген делінген мақалада. Егемен Қазақстан газет жазып отыр. Олай болса, үзіндіге зер салайық. Бүгінгі заманға сай салынған нысанаға қажетті коммуникациялар жүйесі тартылған. Фельдшерлік кабинет екпе бөлмесі, акушерлік кабинет күндізгі емхана бөлмесі де бар. Кабинеттердің бәрі де толықтай жаңа қондырғылармен жабдықталып, білікті мамандар ауыл тұрғындарының барлығына қажетті медициналық көмек көрсетуге әзір. Соңғы рет қандай кітап оқыдыңыз? Бұл тақырып Айқын газетінің тілшісіне арқау болды. Мақала «Адам кітап оқуды доғарса, ойлауды да доғарат» деп аталады. Онда кітап оқу мәдениетін көтеру мәселесі кеңінен қаузалды. Иә, қазір ақпараттық технологияның дамыған заманы, бірақ кітап оқу әркімнің жан қалауы делінген мақалада. Бұл жөнінде қаламгерлер не дейді? Оқып көрейік. Жақында Португалияға бардым. Порту қаласында өзіміз ұмытып кеткен бір көрініске куә болып, қатты таңдандым, әрі қуандым. Ол көрініс кітап дүкенінің алдындағы кезек. Бұл біз үшін үлкен оқиға, ұмтыла бастаған оқиға. Демек әлемде кітапқа қайта бет бұру тенденциясы басталуы әбде мүмкін. Қазір батыс әлемінде кітаптың бедел артып келеді. Кітап оқу ұлттың интеллектуалды деңгейін көтеретін, бәсекеге қабілетті ететін мәдениет. Сондықтан кітап оқып мәдениетімізді көтерейік, газет журналдарды да назардан тыс қалдырмайық. Ал мендегі бар ақпарат әзірге осы. Жанар, сөз кезегі өзіңізде. Айдарбек, тұшымды ақпаратыңызға рахмет. Жаңалықтарымыз жалғасатын болады.